Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері 458 өрт оқиғасы тіркелді. Оның 70% жеке сектордың үлесінде. Қызылжар ауданының өзінде бір күнде 5 өрт болған. Рапат Знаменск ауылында орын алған. Ондағы шаруашылықтың бірінде 2 қора, 3 гараж, 2 монша, автокөлік және 500 тауық пен 50 торай тірідей өртенген. Сондай-ақ суға шомылу маусымы басталғалы өңірде 21 адам суға батып кеткен. Оның 6-уы бала. Бұл жайында облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандары ұйымдастырған брифингте белгілі болды. Биыл өңірде 458 өрт тіркелді. Салдарынан 36 адам қаза тауып, 35 азамат түрлі деңгейдегі жарақат алған. Материалдық шығын мөлшері 174 миллион теңгеге жеткен. За истекшую неделю у нас произошло 8 пожаров. Соңғы аптада 8 өрт тіркелді. Күннің күрт суына байланысты Бұқара орманда демалып, саңырауқұлақ теріп жүр. Сондай-ақ шөп шауып, қысқа қамданып жатқандар да бар. Ол аймақта жүргендерге айтарым, қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар. Себебі жыл басынан бері өңірде 33 орман өрті тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда көп. Қызылжар ауданында тамыздың 22-сі күні 5 өрт болды. Ең ірі өрт Знаменск ауылында болған. Онда 2 қора, гараж, 2 монша, автокөлік және 500 тауық пен 50 торай тірідей өртеніп кетті. Абырой болғанда 2 пәтерлі тұрғын үйге зақым келмеген. Материалдық шығын мөлшері 10 миллион теңгені құрап отыр. Ал Соколовка елді мекенінде моншаны қызыл жалын шарпыған. Соколовка елді мекенінде тұрғын үйдегі моншада өрт шығып, жалын 2 пәтерлі үйдің шатырына ауысқан. Тілсіз жаудың кесірінен шатыр толығымен жанып кетті. Сондай-ақ дәліздің қабырғасы да зақымданған. Қазіргі таңда шығын мөлшері анықталып жатыр. Жалпы жыл басынан ауданда өрттен 5 адам қаза тапты. Өзен көлдердегі қайғылы жағдайға келер болсақ, тамыздың 20-сі күні Есіл ауданы Николаев ауылының маңындағы Есіл өзенінде 2010 жылы туған бала суға батып кеткен. Жыл басынан 21 адам су құрбаны болды. Мамандар сонымен қатар шомылу маусымының аяқталып жатқан. Енді өзен көлдерде шомылудың қауіпті екендігін ескертеді. Нұрбол Балғабеков, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.